деп мақтанба, байлығың жоқ болар. Батырмын деп мақтанба, асылмын деп болғансың, ажалың жалғыз оқ болар. Байлығынан не көрді бұрын өткен Қарымбай? Ер тартып берді қазасын, ер астына барғанда мал мүлік алды мазасын. Батырлығы кімнен кем Әзірет Әуәлидің? Жасының жаны жүрек, намаз оқып тұрғанда сол секілді сабаздың Маржанқұл берді ау қазасын. Сұлумын деп мақтанба, сұлулығы кімнен кем? Яқып Юсуптың басынан бақи тайған күн 4 тиынға сатылды, көрдіңдер қымбат бағасын. Молдамын деп мақтанба, молдалығы кімнен кем? Басы Исалидің бір ишан өлерінің шағында, сақалының ағында ол имансыз болып өтіпті, бір жас қыздың ұстамамасын. Мақтанба, білімнің иесіне айтайын, Әфләтім деген кәпір дейді, осы күнде көңілі жер астында жатыр дейді. Таланты бар дауасын осал деп бұны кім айтқан ау, сол кісінің баласын. Көптігіңе мақтанба, көптігін байқа, кімнен кем? Бір намаздың үстінде сыпырып жанына алды Дәуіттің 40 баласын. Содан кейін бір бала Дәуіттің ұлы Сүлеймен бір күні тасы той қылды. Тойдырам деп шақыртты аспан мен жердің арасын. Тойдырып қызды мұхиттың үлкен жағасын. Мұхиттан шығып бір жайын дейді барлық әммесін. Сүлейменге қарады, бір түнде толмады, бұрынғыдай болмады, беретін бар ма тағасың? Пенделікпен тастым деп Дәуіттің ұлы Сүлеймен топыраққа ұрған өз басын. Олай болса, жігіттер, аспаудау таспа бәсең бол, қуғанда күні бір баратын жерің қорыстан. Жарлы да болсаң, бай болсаң, қалмай да бәрің барасың. Ақылды